Ұлы Отан соғысы аяқталып, бүкіл жұрт бөркін аспанға атып қуанғанына да 75 жыл өтті. Жеңіс күніне орай және соғыс жылдарына арнап шығарылған ақындардың бірқатар өлеңдерін ұсынамыз. Сырбай Мәуленов, соғыстан қайтқан солдаттар. Жаутаңдап қарап дала тұр, көз жасын сүртіп жаңа бір. Хабарсыз ұлын сұрауға жолыңды тосып ана жүр. Қанша үйдің ұрлап адамын, қанша үйде сөніп қалды оттар. Көрдің бе ұлын ананың, соғыстан қайтқан солдаттар. Кешікпей жарым келер деп, төрінен сайлап орынды, батысқа қарап елендеп, ару жүр тосып жолыңды. Көтерді бәрін ауырдың, азамат болып ардақтар. Көрдің бе жарын арудың, соғыстан қайтқан солдаттар. Кетерді солдат жарының, ішінде қалған ана жыл. Көкемді айтпай танырмын, деп бір сәби бала жүр. Қайрылмай қалай кетесін, хабарсыз қалай ол тоқтар. Көрдің бе оның көкесін, соғыстан қайтқан солдаттар. Қаралы қағаз жіберіп, қаншама қайғы салды оқтар. Барады үнсіз түнеріп, соғыстан қайтқан солдаттар. Мұқағали Мақатаев, Ақпан. 1941 жыл ақпандатқан, сыртта аяз ауылымызды ақ қар жапқан. Үңірейген үрей бар соғыс дейтін, алапат аспан жерді аттандатқан. Аттан деді, ол ертең аттанады. Аттанады еңбектің ақтабаны. Күрегінің орнына қару алып, жауынгердің рөлін атқарады. Ол ертең аттанады. Жартай тұр шар аспанда тозған таға, үскірік үрлей ме әлде қозғалта ма? Әжем жүр туған жердің топырағын тұмар ғып тігіп жатыр бөз қалтаға. Ол отыр аямай-ақ ішіп алған, санасын мазалайды күшік арман. Аттан әке, таныс қой күрес саған, күресуі керек қой күші бар жан. Неге бізге үмітсіз тесілесің? Аттан әке, жолыңнан кешігесің. Кеудесінде шыбыны бар пақырлар тауып жейді сенсіз де несібесін. Қалай сені жұбатам аңырана, сау қайт деп тәңіріңе жалынана. Мына отырған иеміз құласа егер, саған жар әке бізге табыла ма? Жалынған ғазиз ана сұрап қалған, жоғалды сол бір сәтте бірақ арман. Сенбеймін әкең өлді дегенге мен, себебі ол үйімізден тірі аттанған. Ғабиден Қожахмет, соғыс жылғы аналар. Өтсе де күн, есімің ескерілер. Ұрпағыңның жадынан өшпедіңдер. Соғыс жылғы аналар өйткені рас, болмыс асқақ, өзгеше басқа едіңдер. Тыныштықтың сілкінтіп соғыс таңын, көрді ұлдарды дұшпанмен алысқанын, берді оларға күш қуат ақ тілегін, түсірмеді елге тән намыстарын. Ұялатар ана ғой санаға арман, жетелейтін сол үміт баланы алдан. Намысты ұлда туатын шығар бәлкім, өздеріңдей намысты аналардан. Өтті уақыт, ана үміт, ана арман, құлындарын күтуден жараланған. Соғыс бүгін кешірім сұрай қалса, сұрау керек кешірімді аналардан. Пейілі де бір болған тілек елмен, сол ақ тілек жеңіспен бірге келген. Мың дастанға лайық жансыңдар ау, жетпейді екен болмысы бір өлеңмен. Қан майданда жүректің жарасы бар, қайғысы мен мұңы бар, наласы бар. Арамызда жүретін алшаң басып, ардагерлер азайып барасыңдар. Қастерлейді халқымыз қаһарман, қалдау серік бұл күнде қатарларың. Соғыс деген салмағын жалғыз сөзің, бүгінгі ұрпақ өздерің арқылы ұғар. Жасқанбаған жауынан жарақты ел, ерлігіңді аңыз ғып таратты ел. Қаһармандық дегенді кейінгі ұрпақ жүздеріңе сендердің қарап білер. Дархан мінез дария ой, дарашыңдар, жарқын жүзді жүрегі ақ жанасылдар. Арамызда жүретін алшаң басып, ардагерлер азайып барасыңдар. Қаһарман, мұң құбылып тұрса дағы бар маны, адамзатты алға бастар арзаны. Мір ұрғандай Момышұлы Бауыржан, туа біткен туарлықтың тарланы. Әрбір сөзі жас ұрпаққа тағылым, бойға жиған ақылы мен сабырын. Өмір бойы шындық үшін күресіп, жалғандықтың тіліп түскен тамырын. Жауынгерді айналдырып құрышқа, тайсалмастан кірген талай ұрысқа. Ұрпағына үлгі болар ғұмырын ұқсатамын жарқылдаған қылышқа. Жүру үшін тура жолдан бұрылмай, ар мен намыс бірге туған ұғымдай. Біздер үшін рухы биік Бауыржан, батырлық пен ақиқаттың туындай. Мұқағали Мақатаев, соғыстың соңғы көктемі. Жасылмен бояп қойған ба, жап-жасыл таудың бөктері, қырлар да мынау ойлар да жап-жасыл болып көктеді, соғыстың соңғы көктемі. Көп болды жасыл тауларға жап-жасыл бұлттар шөккелі, әкелді шуақ бар маңға соғыстың соңғы көктемі. Соғыстың соңғы көктемі, көп болды нұрын төккелі, жап-жасыл анау аспан да, аспан да сірә көктеді. Бойына таудың асылып, шұғыла тұрды көкмені. Қызғанып гүлін жасырып, қылтанақтар да көктеді. Соғыстың соңғы көктемі. Жап-жасыл шыбық талдағы орманның жасыл шеккені, қуанта бірақ алмады. Сонау бір үйді шеттегі соғыстың соңғы көктемі. Жеңіс солдаты соққанда жылына бір жеңіс күні, жанының жазылғандай кеңістігі. Қарт солдат өз полконын туын ұстап, білдірмей жалғыз аяқ кемістігін. Алаңға шығушы еді таңғы шақта, полктас бауырларын сан құшақтап. Сүйісіп, амандасып болғаннан соң қасқайып тұрушы еді алғы сапта. Мұқағали Мақатаев, соғыс деген. Соғыс деген немене? Тек қана апат, қырғын ба? Арман тілек, ақыл ойды апаратын құрдымға. Соғыс деген аққан соры ақсүйектің құлдың да. Соғыс деген төккен ары қыздың және ұлдың да. Соғыс деген жаралмаған жалғыз ғана қан үшін. Соғыс деген сорайдаған сорлылардың табысы. Соғыс деген сақаймайтын несуастар дәрісі. Соғыс деген, соғыс деген сайқандардан қорғанғандар намысы. Соғыс деген сотқарлардың қолындағы найзасы, қолданады, долданады таусылғанда айласы. Соғыс деген зұлымдықтың айнасы. Соғыс деген біреулердің шығыны да, біреулердің пайдасы.